Мен Қалеке Марат Ержанұлы, Сауран жалпы орта мектебінің 2011 жылғы түлегімін. Қазіргі таңда Сауран ауданы әкімдігінің іс-саясат бөлімінің сектор меңгерушісі қызметін атқарудамын. Осы Сауран жалпы орта мектебінің мектепке кітап сыйла акциясы аясында Шерхан Мұртаза ағамыздың «Ғибраты мол ғұмыр» атты кітабын мектеп оқушыларына сыйлаймын. Жалпы осы кітапты оқу арқылы сіздердің зейіндеріңіз ашылады деген сенімдемін. Сіздердің алдағы уақытта осы білімдеріңіз шыңдала түссін деген ниеттемін, тілектеспін. Мен Әбу Естай Мейрамбекұлы, Сауран жалпы орта мектебінің 2010 жылғы түлегімін. Қазіргі таңда Сауран ауданы әкімдігінің мәдениет, тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің бас маманымын. Мектепке кітап сыйла акциясы барысында Сауран жалпы орта мектебінің шәкірттеріне Өмірбай Сауырбаевтың Аманат кітабын сыйлаймын. Қайырлы күн. Мен Қанетова Айжан Нұржаубайқызы, Сауран ауданы әкім аппаратында бас инспектор қызметін атқарамын. Менің таным тәлім атты кітабымды Сауран мектебінің жалпы орта мектебінің оқушыларына мектепке кітап сыйла акциясына сыйлағым келіп отыр. Таным мен тәлім атты Хайрулла Қожабаев авторы. Құдай қаласа балаларымыз, шәкірттеріміз білім алып, білімдерін жетілдіріп, рухани байып, әртүрлі жанрлар кітап оқып, өздерін дамытуға мен өте тілектеспін, өз ойымды қосатын деп ойлаймын. Құдай қаласа, біздің болашақтың ұрпақтарымыз осы кітап арқылы көп жетістіктерге жетеді деген ойдамын. Мен Апсемет Сания Нұрлыбекқызы, Шорнақ жалпы орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі. Мен Сауран жалпы орта мектебінің 2010 жылғы түлегімін. Сіздердің мектептеріңізде өтіп жатқан кітап сыйла акциясына әкеге тағзым кітабын сыйға тартамын.